Бүгін барлық жеңімпаздар соның ішінде лауреат атағы мен арнайы жүлделер өз жеңімпаздарын табады. Фестивальдің гала концертін ашу үшін құттықтау сөз Ақтөбе облысы әкімінің орынбасары Бұлбұл Орапқызы Елесұлынова беріледі. Қадірлі жерлестер, құрметті қаламыздың қонақтары, биыл Ақтөбе өңірінде 4-ші рет Бақытты бала фестивалі ұйымдастырылып отыр. Баршаңызды осындай керемет шарада бас қосып, сіздердің осы шараға қолдау көрсетіп келіп отырғандарыңыз үшін облыс басшысы Оңдасын Сейілұлы Оразалиннің атынан ризашылық білдіруге рұқсат етіңіздер. Бар бала бақытты болуға лайықты. Бұл конкурстың да өзіндік үлкен, 4 жыл болса да тарих қойнауына енген терең мағынасы үлкен халықаралық дәрежедегі деңгейі бар. Бүгінгі шараға біздерге осы Әділқазы алқалары келіп қатысып отыр. Мен ең алғаш осы балалардың өнерін, өнердегі үлкен қадамдарына сәт сапар тілеп отырған Әділқазы алқаларына ризашылығымды білдіргім келеді. Бұл шараның тектен-тек Ақтөбеде ұйымдастырылмай отырғандығын сіздер білесіздер. Біздің жерлесіміз, мақтанышымыз тек қана Ақтөбенің емес, жалпы барша қазақстандықтардың мақтанышы Димаш Құдайбергеновтің құрметіне арналған бұл конкурс болатын. Бүгінгі күні де ортамызда Димаштың ата-анасы Қанат пен Света ханым да келіп қатысып отыр. Ерекше ризашылығымызды білдіреміз. Өздеріңіздің құрметіңізге алып, осындай конкурстың жоғарғы дәрежеде өтуіне үнемі қолдау көрсетіп келе жатырсыздар. Бақытты жылы, бақытты жаңағы балалар жылы аясында ұйымдастырылып отырған шара бүгінгі күні өз мәресіне жетті. Бұл шарада ұйымдастырушылардың айтуына қарағанда 300-ге тарта бала өтініш берді. Бірақ сол балалардың 21-і осы сахнада 2 күннен бері үлкен сынақтан өтіп жатыр. Бүгін біз сол балалардың ішіндегі ең мықтыларын анықтайтын және солардың есімдерін білетін боламыз. Баршаңызға тағы да ризашылық білдіремін. Бұл тек қана Ақтөбеде емес, бұл Қазақстандағы ең ірі жобаға айналды. Осыған дейін бірнеше республикалық деңгейдегі жобалар болғанды, бірақ Бақытты баланың тарихы, Бақытты баланың фестивалінің өміршеңдігі әрі қарай жалғаса беретін болады. Бұл бағытта біздер жан-жақты қолдау көрсетеміз. Бүгінгі шараға сонымен қатар біздің демеушілеріміз де қатысып отыр. Мен демеушілерімізге де ерекше ризашылық білдіргім келеді. Балаларға жасап жатырған қолдауларыңыз, балаларға жасап жатырған қамқорлықтарыңыз өздеріңізге бірнеше болып еселеп қайтсын дегім келеді. Добрый вечер, дорогие друзья! Добрый вечер, гости города! Добро пожаловать в солнечный город Ақтөбе! Мы в этом году 4-й раз проводим этот конкурс. Вот вы сами видите, на этот конкурс подали заявку больше 300 наших маленьких, юных, как говорится, талантов. Но сегодня мы увидим, кто из них сильнее. Спасибо вам большое за вашу поддержку. Почаще провести такие большие, грандиозные праздники. Қош келдіңіздер тағда, баршаларыңызға сәттілік тілеймін. Thank you.
each of us. Олар өз армандарын жетелеп фестиваль аспанында нұрлы отпен жарқырай білді. Бақытты бала 2022 қатысушыларына тағы да қошемет көрсетейік. Мы не можем с ними расстаться просто так. Біз оларды тағы да осы сахнада күтеміз. Біздің қатысушыларымыздың өнерін тағы бірі тамашалауды бірегей мүмкіндігі бар. Все они представители разных стран, объединенные невероятным вокальным талантом. И открывает наш гала-концерт Аюпова Ясмин, 13 лет, Костанайская Это была Аюпова Ясмин. Проводим ее бурными
Испанияда өткен голос сечи жеңімпазы. Балалар Евровидение ән байқауында үшінші орынды иеленді. Италиядағы, Европадағы екінші орын және заманауи беден Испания чемпионаты. She was nominated for the Nickelodeon Kids Choice Awards and also received an award for musical achievements. Melanie studies music at the Valencia Conservatory. She plays the violin, piano, guitar and drums, composes music herself. We'll find out what Melanie has prepared for us today, right now. Встречайте, Melanie Garcia! Otra vida.
Бұлақ кезінен танымал бахар ансамблінде Кавказ биімен айналысып, онымен бірге Central Asia Got Talent байқауында өнер көрсеткен. Давид 11 жаста Гарри Поттерді оқиды, және ертегі эльфтер еліне Исландияға баруды армандайды. Ал бүгін Давид бақытты бала байқауында армандарын орындамақшы. Қарсы алыңыздар, Давид Чарлин!
Thank you.
балалар дауысы шоуын тамашалаған көптеген қазақстандықтардың көңілінен шығып, есінде қалды. Ерлік Байза, 13 жаста, ол 7 жыл вокал және музыкамен шындап айналысады. Фортепиано мен қазақтың ұлттық сазының аспабында ойнайды. Ерлік мечтает стать знаменитой певицей, мировой звездой и гордостью своего народа. Ее девиз – пусть мой голос дойдет от сердца к сердцу. Только вперед! Ерлік Байза! Thank you.
әнші. Кішкентайынан вокалмен айналысып, музыка мектебінде өнерін ұштап келеді. Ол Евровидение, Славян базары байқауларын қатысушысы. Бүгін біз жәке келесімен қуантады. Дәл қазір біз білеміз. Қош мектебіңіз! Hooray!
2019 год очень ярким и насыщенным. Oh,
concert sound, such as Mediterranean chorus. She is studying vocals, cello and piano at the music college. She is also engaged in Western sports. Yalpin has received awards from the vocal competition, the voice of children in Russia and in Azerbaijan. Встречайте, Yalpin Sara! Площадка Казахстана, где среди зрителей был президент страны. Помимо музыки, Лилия занимается актерским мастерством и сыграла главную роль в спектакле на сцене Национального академического театра русской драмы имени Лермонтова в Алматы. Юлия Анатольевна Асрушин, беседа Жумастиля. Әйгілі әнші және актриса болуды және бүкіл әлемді саяхаттауды армандайды. Бақытты бала осы мақсатқа жету жолындағы маңызды белеске айналатынға сеніндіміз. Thank you.
Я не желаю тебя.
Oh,
Thank you.
фестиваля конкурса «Бақытты бала 2022».
прекрасные и незабываемые фестивальные дни. Спасибо всем организаторам и, конечно же, спонсорам проекта! Бұлардан беріште сезімдеріне, қадамына жетістігіне қуана білген, ән бейгінде жана жұлдыздардың шоғырына жол ашуда бар жақсылығың баладан аямай, жомарт жүрек, азаматтардың бірі біздің ортамызда отыр. Ел болашағы балалар үшін өз үлестерін қосып, балаларымыздың үкілі үмітіміз деп, асылдарымызды орындарынан тұрғызып, қошеметтеп, қол сұғайық! Ахтемек білім беру орталығының директоры Күлбашын Алпысбайқызы Айдарханова. А я не умею. Жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бас директоры Сергей Викторович Пешнақ-мырза. Қатысқаны үшін дипломын табыстауы үшін сахнаға Дарын мемлекеттік жастар сыйлығының лауреаты Рухия Байдукенова шақырылады. Шапар Амина марапатталады. Көкшетау қаласы. Дәл осындай дипломмен Ясмин Аюпова Қостанай облысы. Қатысқан үшін дипломменен Камиля Сағымбай марапатталады. Алматы облысы. Қатысқан
дипломмен. Сесилу Гарсабри, Болгария! Астанышын дипломменен Кристина Мария Пантея марапатталады. Румыния! Дарын мемлекеттік жастар сыйлығының лауреаты Рухия Байдыкенованың үміт арнайы жүлдесі және 100 мың теңге ақшалай сыйақымен марапатталады. Данияр Дүйсенбеков, Өскемен қаласы. Марапаттарыңыз құтты болсын. Сауырмәте ерекше ыстық ықыластарыңызды құрмет қошеметтеріңізді аямаңыздар. Марапаттау рәсімінің бірі жалғастырамыз. Светлана Айтбаеваның өнер қарлығашы арнайы жүлдесі және Дилерс қауымдастығының арнайы жүлдесін табыстауы үшін сахнаға. Қазақстан Республикасы еңбек сіңірген қайраткері Светлана Айтбаева шақырылады. Светлана Айтбаеваның өнер қарлығашы арнайы жүлдесімен марапатталады. Еңлік Байза, Шымкент қаласы. Марапаттау рәсімін жалғастырамыз.
Қанат Айтбаевтың дәстүрге адалдық... Қайырлы кеш қымбатты ағайын, қайырлы кеш қымбатты өнер сүйгіш ағайын, қауым. Кешеде бірме қырай Ақтөбенің әнаспанды керемет өнердің әсем әндері шырқалып жатыр, көңіліміз қанаттанып тұр. Көптеген елдерден келіп жатқан балалар достасып жатыр, бір-бірімен табысып жатыр, шаттанып жатыр, ән шырқап жатыр. Осы жердегі балалардың керемет жетістіктерін көріп, жүрегіміз жарылардай қуанып отырмыз. Әр бала шыққан кезде сүрініп кетпесе екен, үлкен бір жетістікке жетсе екен деп тақымызды қысып отырмыз. Сондықтан да осындай балаларды өсіріп, өндіріп, осы жерге сахнаға алып келген барлық ата-аналарына, ұстаздарына шын жүректен алғыс айтқымыз келеді. Мақсатымызда тұрған балалардың барлығы да тілімізден аулақ болсын. Болды, болашақтары жарқын болсын, жолдары даңғыл болса екен деп тілейміз. Балдар бірінде өтетінде керемет, шебер, керемет, сүйкімді балалар. Сондықтан да бұл балаларға сәт сапар тілей отырып, алар асулар қашан да биік болсын деген тілекті айтқым келеді. Қанат Айтбаевтың дәстүрге адалдық арнайы жүлдесі және 200 мың теңге ақшалай сыйақыменен Шерхан Арыстан марапатталады. Алматы облысы. Мен және 100 мың теңге ақшалай сыйақымен Сағым Көмірбайұлы марапатталды. Шымкент қаласы. Марапаттарыңыз құтты болсын, тәуір мәрте қадірімді достар, ерекше ыстық ықыласыңызды құрмет, қошым еттеріңіз аймаңыздар. Марапаттау рәсімін әрмен қарай жалғастырамыз. Актерлық шеберлік арнайы жүлдесін табыстау үшін сахнаға Хабар агенттігінің музыкалық продюсері Жан Мұқанов шақырылады. Еміршіден негізі осы жоба туралы айтқан дегенім. Үлкен рахмет Қанат Мырза, Светлана ханым, идейный вдохновитель деді авторы проекта. Спасибо большое за такое прекрасное мероприятие, за проект, который вдохновляет и выращивает наших детей, культуру казахской музыки, за такую любовь и за такой бой не в простые времена. Спасибо большое. Я бы хотел вручить, в общем-то, свой небольшой презент юной леди Юлии Гитовой. Спасибо большое. Да. Жан Мұқановтың актерлық шеберлік арнайы жүлдесі және 200 мың теңге ақшалай сыйақыменен Юлияна Гитова, Польша.
Олай болса, жүлделі үшінші орын лауреат атағымен марапаттау үшін. Сахнаға халықаралық байқаулардың лауреаты, Нұр Сұлтан қаласы әкімдігінің мемлекеттік академиялық филармониясының симфониялық оркестрінің бас дирижері Ернар Нұрдадин шақырмады. Құрметті достар, қайырлы кеш. Барлықтарыңызды осы керемет мерекемен құттықтаймын. Осы атында тұрған біздің жас шеберлерімізге тек қана алғыс тілейміз. Құтты болсын осы мереке. Рахмет. Жүлделі үшінші орын лауреат атағы және 250 мың теңге ақшалай сыйақымен Ялкы Сака марапатталады. Түркия мемлекеті. Құрмет, қошемет болсын тұрмысы. Және 250 мың теңге ақшалай сыйақымен Юлия Макс марапатталады. Алматы қаласы. Жүлделі үшінші орын лауреат атағы және 250 мың теңге ақшалай сыйақымен Элен Бадалян марапатталады. Армения! Жүлделі екінші орын лауреат атағымен марапаттау үшін сахнаға Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, Ақтөбе облысының құрметті азаматы, ұстаз Ғазиза Жұбанова атындағы Ақтөбе облысы филармониясының солисті, әлем мойындаған дарынды орындаушы Димаш Құдайбергеннің ұстазы әрі тәлімгері Марат Әйтімі. Қайырлы кеш, құрметті қонақтар, қайырлы кеш, Ақтөбе. Барлықтарыңызды 2-3 күннен бері болып жатқан осы үлкен мерекемен шын жүректен құттықтаймын. Барлығына рахмет айтып жатыр. Мен барлықтарыңызды осы мерекемен құттықтай отырып, біздің мына конкурсанттарды, жас өнерпаздарды осы конкурсқа дайындаған ұстаздарына, оқытушыларына рахмет айтқым келеді. Еңбектеріңіз езеленіп қайтала берсін, балаларыңыздың жеңісін көре беріңіздер. Как я вчера уже говорил, пускай наш конкурс, наш фестиваль «Бақытты бала» всегда будет как символом мира, дружбы и любви. Жүлделі екінші орын лауреат атағы және 500 мың теңге ақшалай сыйақымен марапатталады. Мелани Гарсия, Испания!
жүлделі екінші орын лауреат атағы және 500 мың теңге ақшалай сыйақы менен Милана Пак марапатталады. Өзбекстан. Жана берсін деп тілек білдіреміз. Олай болса, жүлделі бірінші орын лауреат атағымен марапаттау үшін сахнаға Ақтөбе облысы әкімінің орынбасары Елеусінова Бұлбұл Оратқызы және Әділ қазылар алқасының төрағасы Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері қазақ театр режиссері театр оқытушысы жастар музыкалық театрының директоры Асхат Маймиров шақырылады. Ақтөбеде мереке үш күннен бері керемет ән мереке сәтті бақытты бала халықаралық фестивалі осымен төртінші мәрте өтіп отыр. Сондықтан бір айтқым келетіні дәл осындай фестивальдің дүниеге келуіне себепкер болған әлем таныған түрлі әншіміз Димашқа және қанат Сет Айтбаевтарға мен алғыс сезімді айтқым келіп тұр. Себебі бұл байқау Ақтөбенің ғана бренді емес, біздің Қазақстанның мәдени кеңістігіндегі біздің еліміздің шығармашылық әлеуетін көрсететін, өнердегі бір имиджін көрсететін керемет фестиваль. Сондықтан фестивальдің болашағы жарқын болатынына сенгім келеді. Және ең бастысы, осы фестиваль өткеннен кезеңнен бастап, басты принцип ол қазылар алқасының әділ болуы, шынайы болуы, яғни топты жарған жас таланттың ешқандай кедергілерге қарамастан жеңімпаз атануы. Сондықтан осындай байқау сыйлап, балаларға үлкен мереке сыйлаған Ақтөбе облысының әкімдігіне, Ақтөбе облысының мәдениет басқармасына және осы байқаудың өткізілуінің басқасында жүрген Ғазиза Жұбанова атындағы Ақтөбе облысының филармониясына және мен режиссер ретінде айтқым келеді, мына кулисаның сыртында жүрген, залда жүрген волонтерларға көп-көп рахмет айтқым келеді. Мына отырған 21 біздің қатысушымыз, бұлардың барлығы жеңімпаздар, себебі финалға өтудің өзі жеңіс деп мен есептеймін. Сондықтан осындай бірінен бірі өтетін жүректері өнер деп соққан талантты балаларды, қыздарды тәрбиелеген дүниеге келген аналарынан айналайын деп мен айтқым келеді. Жолдарың болсын, айналайын деп. Фестиваль «Бақытты бала» на самом деле это праздник детского творчества. Поэтому каждый год географическая карта «Бақытты бала» расширяется. В этом году четвертый раз проходит. Оригинальность, особенность данного фестиваля, этот фестиваль объединяет всю евразийскую культурную пространство. Поэтому фестиваль дает путевку на профессиональную сцену всем победителям и участникам. Я хочу пожелать нашим всем участникам, чтобы они достигали творческие вершины. Я хочу сказать, что сегодня, наверное, я не могу сказать, к сожалению или к счастью, гран-при не будет, но будет два первые премия. Итак, мы будем узнать. Қадырлы жерлестер, мінекей, тамаша, өнер кешінің куәгері болдық. Осы кешті әдемі қылып өткізуге үлес қосқан мына жүргізушілерге қошемет көрсетсеңіздер. Қандай керемет балалар. Әр бала шынымен де бақытты болуға лайықты. Бақытты бала фестивалінің болашағы үлкен болсын дегім келеді.
Жүлделі бірінші орын лауреатадағы және 700 мың теңге ақшалай сыйақымен марапатталған. Сонымен қатар бақытты бала садовойкасымен марапатталатын Ульяна Зорова, Россия! Бірінші орын лауреат атағы және 700 мың теңге ақшалай сыйақымен және бақытты бала статуэткасымен марапатталады. Жамерке Абдрахманова, Ақтөбе қаласы. Ерекше асығымызды құрметпен қош етеміз, амансыз достар. Балаларымызға да оның ар жақында тұрған ұшынан Қанат ағасы, Свет апайы, Жан ағайы, Рухия берген жүлдегерлеріміздің барлығы құтты болсын. Мен ойлайым, осы фестивальден кейін біздің балалар бос болады, ары қарай бір-бірімен хат алмасады. Және бақытты бала фестивалі биылдан бастап мынау әлемдік Junior Eurovision байқауының қатысушысы осы бақытты бала арқылатын болып жатыр. Сондықтан оны әрине арқылау үшін мен рұқсат болса жүргізушілерден бұрын сол хабар агенттігінің басқарма төрағасы Берік Уәлидің үлкен сертификатын алып келген сахнаға Junior Eurovision Қазақстан байқауының бас продюсері, елімізге танымал өнер жанашыры продюсер Жан Мұқановты шақырғым келіп тұр. С этого года агентство «Хабар», главный организатор Junior Eurovision в Казахстане, давайте, пусть расскажет Жан. Ну вот, в общем-то, мы пришли, наверное, одному из главному точки сегодняшнего вечера. Как вы знаете, наша страна участвует в этом невероятно престижном мировом международном конкурсе «Детское Евровидение». Благодаря ассоциированному статусу агентства «Хабар» в Европейском вещательном союзе. Вся эта история началась еще в 2018 году, когда первая поехала от нашей страны Данэлия Турешева. После уже выступал Ержан Максим в Польше, если вы помните, второе место он привез. После была Каракат Башанова, которая тоже второе место привезла. К сожалению, за пандемию она этот конкурс проходил в онлайн формате, но все же второе престижное место. В прошлом году в Париже выступали Алинур Хамзин и Бекнур Жумабеков. Они привезли восьмое место, и вот мы приходим сегодня сюда, на этот замечательный, очень качественный, красивый конкурс. И я от лица агентства «Хабар» сейчас хочу объявить имя участника, финалиста международного конкурса «Бахтабала», который поедет в этом году в декабре
в Армению на 20-ю юбилейную и нашу 5-летнюю юбилейную участие, которое будет защищать честь нашей страны на Евровидении, на детском Евровидении. И вот он, сертификат, имя этого человека. Давид Чатин, Алматы. Мне кажется, Давид еще не осознает всю ответственность, которую он сейчас должен нести и вести все это время. Но теперь это вот наша звездочка, которая будет защищать честь нашей страны. Давайте поддержим. Спасибо. Бүгінгі байқауымызда жүлделі орындарға ие болған барша қатысушыларымызға қадірмен достар, тағы бір мәрте ерекше ыстық ықыласыңызды, құрмет қошеметтеріңізді аямаңызды. Арбаларыңыз баршаңызға шын жүректен құтты болсын.